Танымал тележүргізуші продюсер Баян Есентаева ауыр соққыға жығылып, қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Ол 10 маусымда күндіз сағат 12:15 шамасында Алматы облысының Құлжа тас жолының бойында соққыға жығылған. Куәгерлердің айтуынша, бір ер адам Баян Есентаеваны тапа-тал түсте жанармай құю бекетінің алдында қатты ұрып соғып пышақтап кеткен. Ол өзінің күйеуі болып шықты. Отбасылық жанжал жайлы Алматыдан Нұрлан Асқарұлы. Оқиға куәгерлері дереу жедел жәрдеммен полицияға хабарласқан. Абырой болғанда жедел жәрдем уақытымен келіп, танымал тележүргізуші Баян Есентаеваға шұғыл көмек көрсеткен. Дәрігерлердің айтуынша, ол күрделі операциядан кейін енді есін жиып, өз-өзіне келе бастаған. Жағдайы өте ауыр болған. Қан кеткен. Операция жасалынды. Операциядан кейін қазір жансақтау бөлмесінде. Қазір есі бар, сознание, сөйлеп жатыр. Мұрны сынған, оны челюстно-лицевой хирург көрді, бірақ та ол мұрны сынған кейінірек жасаймыз. Күдікті ретінде белгілі продюсердің күйеуі Бақытбек Есентаев Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексі 128 бабы бойынша ұсталды. Оны Талғар аудандық ішкі істер бөлімінің полициясы 72 сағатқа қамауға алды. Қазіргі уақытта бұл дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 106 бабы, яғни денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бұл жағдайдың неліктен орын алғаны әзірге белгісіз. Алайда Баян Есентаева есін жиғанмен дәрігерлерге ешкіммен кездескісі келмейтінін жеткізген. Ал құқық қорғау органдары тележүргізуші әбден сауыққан соң қылмыстық істің анық-қанығына көз жеткіземіз деп отыр. Нұрлан Асқарұлы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық арнасы.